Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін біз фисташковый рулет дайындайтын боламыз. Бұл рулет өзінің ерекше дәмімен есте қалатыны сөзсіз. Бірінші меренганы жасаудан бастаймыз. Ол үшін құрақ ыдысымызға 5 жұмыртқаның ағын салып, миксердің ең жай жылдамдығынан бастап ағарғанша жеңіл көпіртіп аламыз. Ағарған массамызға қантымызды 3 бөлікке бөле отырып, өз формасын ұстайтындай болғанша миксерлейміз. Видеода көріп тұрғандарыңыздай, белогымыз төңкелгенде мүлдем орнынан қозғалмайтындай болу қажет. Келесі фисташковый муканы салып, силиконды кірікшенің көмегімен жоғарыдан төмен қарай біркелкі болғанша араластырамыз. Осы кезде пешімізді 150-160 градусқа дейін қыздырып қоямыз. Дайын болған тестаны сапасы жақсы пергамент қағазына құйып, тегістеп аламыз. Егер сіз пергаментіңіздің сапасына күмәнданатын болсаңыз, пергаменттің үстіне сары май жағып, содан соң тестаны құйған дұрыс болады. Рулетті 150-160 градуста 25 минут пісіреміз. Келесі крем дайындаймыз. Ол үшін салқын творожный сырға қантты қосып, біркелкі болғанша араластырып, үстіне салқын сливки құямыз. Креміміз қоюланғанша миксерлейміз. Дайын болған рулетті астына таза пергамент төсеп, пергаменттен босатып аламыз. Үстіне кремді біркелкі етіп жайып шығамыз. Кремнің кішкене бөлігін рулеттің бетін әрлеуге қалдырып қоямыз. Рулеттің арасына өз қалауыңызша клубника немесе малина салып шығуға болады. Рулетті шетінен бастап пергамент қағазының көмегімен орап шығамыз. Қалған креммен бетін әсемдейміз және клубникаларды орналастырып шығамыз. Егер видео сабақ ұнаса, каналға жазылуды ұмытпаңыз. Келесі видео сабақта жолыққанша.